Атамекен Қазақстан Республикасының ұлттық кәсіпкерлер палатасы қызметінің аралық нәтижелері. 2013 жылдың қыркүйегінен палата жүйесіне кәсіпкерлерден 20125 өтініш келіп түскен. Олардың 40% оң шешімін тапты. Атамекен сарапшыларының күшімен 88 миллиардтан астам сомаға кәсіпкерлердің мүліктік құқықтары қорғалды. 2017 жылдың басты нәтижелері. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінен жалған кәсіпкерлік бабы алынып тасталды. Отандық бизнес алғаш рет салық кодексін талқылауға тартылды. Атамекен ұсыныстарының 90% кодекстің жалпы бөлігіне енді. 2017 жылдың 1 шілдесінен бастап Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының қатысуымен салықтық және кедендік дауларды Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігі жанындағы апелляциялық комиссия қарауда. Міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесі бизнес қауымдастығымен бірлесе жетілдіріледі. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы бизнестің сенімді серіктесі.